Басты ақпараттық арна өз жұмысын жалғастырады. Эфир тізгінде мен Жанар Меңдігерей, армысыздар. Ұлттық банк базалық мөлшерлемені жылдық 16%-ке дейін көтеру туралы шешім қабылдады. Қыркүйекте ғана инфляция көрсеткіші болжамнан асып түскен. Шешімге осындай жоғарғы инфляциялық болжамдар сондай-ақ ресей рублі бағамының күшеюі себеп болды. Ал базалық мөлшерлемені арттыру экономика субъектілеріне қолдау көрсетіп, ішкі валюта нарығындағы теңгерімге ықпал етеді дейді мамандар. Қазақстан халықаралық қайта құру және даму банкінен қарызға ақшалады. Мәжілісте баяндама жасаған қаржы министрі Ерұлан Жамабаевтың айтуынша, оның сомасы 345 миллион евродан асады. Бұл қаражат есебінен ел бюджетіндегі тапшылық өтелетін көрінеді. Шетелдік банк ақшаны қандай да бір белгілі мақсатта қолдану туралы талап қойған жоқ. Сол себепті үкімет оны қай салаға жіберетінін өзі шешеді. Жамабаевтың айтуынша, бұл қарызды төлеу қиынға соқпайды, өйткені оның мөлшерлемесі 2,5%. Ал несиені өтеу мерзімі 11 жылдан асады. Алайда мәжіліс депутаттары министрге келесі жолы осындай қомақты ақшаны қарызға алу туралы шешім қабылдамас бұрын парламентпен кеңесу қажеттігін ескертті. Себебі бұған дейін сыртта рәсімделген несиелерді өтеу соммасы жыл сайын көбейіп жатыр, яғни ел қазынасының жүктемесі едәуір артқан. Бұл займды біз еркенен алып отырған жоқпыз. Бізде жалпы бюджеттің тапшылығы деген бар. Сол тапшылықты біз ішкі нарықтан біріншіден құнды қағаздар шығару арқылы жабамыз. Бірақ ішкі нарықтағы қаражаттың жеткіліксіздігінен олар оның бәрін көріп отыр. Осындай жеңілдік займ алып отырмыз. Қандай есептеу жүргізсеңіздер, бұл займ ішкі нарықтан алынатын қаражаттан әлдеқайда ұтымды. Жүргізуші куәлігін алғаш рет алатындарға онлайн форматта дайындалуға тыйым салу керек. Бүгін мәжіліс депутаттар осындай ұсыныс жасап, үкіметке сауал жолдады. Гүлдара Нұрмұваның айтуынша, емтиханға үйден дайындалу туралы өзгеріс 2016 жылы енгізілген. Өткен 6 жылда жол апаттарының саны күрт ұлғайды. Биылдың өзінде бұл көрсеткіш 9%-ке жетіп, 13 мыңнан астам оқиға тіркелген. Салдарынан 2 мың адам көз жұмып, 18 мың жарақат алды. Жүргізушілердің көбі жол қозғалысы ережелерін сақтамайды. Болашақ жүргізушілерді дайындаудың орнына сертификаттар табыстап жүрген автомектептерде қаптап кеткенде депутат. Мәселен, қазір елде 747 осындай оқу орталығы бар. Қалыптасқан жағдайды реттеу үшін депутаттар жауапты органдардың емтиханға дайындалу стандарттарын тез арада өзгертуді талап етті. Жер телімін беру цифрландыру аясында елімізде жер актісі мен техпаспорт жылжымайтын мүлік объектісінің кадастрлық паспорты түрінде бір құжатқа біріктіріледі. Бұл жайында цифрлық даму вице-министр тиісті заң жобасын мәжілісте талқылау барысында айтты. Жергілікті тұрғындар жер алу үшін әкімдікке жүгінбей-ақ электронды үкімет порталы арқылы өтініш бере алады. Ал әр өңірдегі бос жер телімдері туралы жан-жақты ақпарат бірыңғай платформада қолжетімді болады. На сегодняшний день публичная кадастровая карта. Жария кадастрлық картада құқықтық және жер кадастры жайындағы мәліметтер көрсетіледі. Жеке мәліметтерді сақтай отыра нақты жер телімі бос, немесе біреудің иелігінде екенін анықтауға болады. Жүйе екі кадастрды біріктіруді көздейді. Ал бізде қазір жерге мемлекеттік сатып алу және жылжымайтын мүлікке де жеке акт жасау қажет. Елжан Біртанов пен Олжас Әбішев бүгін сотта соңғы сөздерін айтты. Экс-денсаулық сақтау министрі өзіне тағылған айыппен келіспейтінін жеткізді. Прокурорлар таққан айыптың барлығына айыпталушы тарапынан жауап айтылды. Енді соттың шешімін күтеді. Елжан Біртанов өзінің бұрынғы орынбасары Олжас Әбішевке, формацияның бұрынғы төрағасы Берік Шәріповке және денсаулық сақтау вице-министрі қызметін атқарған Людмила Бюрабековаға алғысын айтты. Олжас Әбішев те өзінің кінәсіздігін мәлімдеді, ақша алмағанын айтып ақталды. Енді соттың шешімін күтеді, оның нақты қай күні өткізілетіні қосымша хабарланады. Отандық фармацевтика қарқынды дамып келеді. Биыл саладағы өсім 5%-ке жуықтаған. Бұл туралы Global Farm халықаралық фармацевтикалық форумы аясында айтылды. Бүгінде еліміздегі дәрілік заттар мен медициналық бұйымдардың 24%-ы отандық өндірісте шығарылады. 76%-ы импорттық өнім. Денсаулық сақтау министрлігі отандық өндірістің үлесін 2025 жылға дейін 50%-ке жеткізуді көздеп отыр. Қазақстанда жасалған дәрі-дәрмек пен медициналық құрал-жабдықтарға шетелден сұрап
сұраныс артқан. Дәрілік препараттардың көбі Ресей, Қырғызстан, Өзбекстан, Әзербайжан, Монголия және Беларусь елдеріне экспортталады. Сондай жауапты министрлік Астана, Ақтөбе, Шымкент қалаларында медициналық фармацевтикалық кластерлер құрмақ. Сегодня будет круглый стол с крупными компаниями. Халықаралық көрмеге отандық медициналық жабдықтар өндіретін компаниялармен қатар шетелдің ірі фармацевтикалық өндірушілерді келіп отыр. Бұл біздің нарыққа қандай инновациялық дәрі-дәрмектер қажеттігін бағамдап отыру үшін қажет. Саланың дамуына ғылымның қосар үлесі зор. Сондықтан жоғары оқу орындары және медициналық ғылыми орталықтармен тығыз жұмыс жүргізіліп жатыр. Бұл алаңда шетелдік әріптестерімізбен бірқатар келіссөздер жүргіземіз. Ақтөбе облысының Хромтау қаласында қабырғаларына сат түскен балабақшалардың бір бөлігі жарамсыз күйде. Себебі нысанды жіті тексерген алматылық зертхана апатты жағдайда деген қорытынды берген. Соңғы бір жылдан бері балабақшадағы 200 баланың жартысы өзге 3 бірдей мектепке дейінгі ұйымда тәрбиеленіп жатыр. Ал екі қабатты нысанның осы бөлігінде сат 2012 жылы пайда болған. Содан бері жамап жөндеу жүргізілгенмен мәселе шешілмепті. Тіпті осыдан 7 жыл бұрын ғимарат толық күрделі жөндеуден өтіп, қабырғалары әр тұстан темірмен бекітілген. Алайда мұндай әрекетке нақты нәтиже бермеді. Қазір іргетасымен төбелеріне де сат түскені байқалып отыр. Зерттеу сараптама жұмыстары ғимараттың осы бөлігі түскен жер қабатының берік еместігін көрсеткен. Сондықтан бұзып қайта салу көзделіп отыр. Садиміз әдемі, жақсы, территориямыз күшті, балдарымыз көп. Бірақ енді осында жағдайда отыр. Заключение 165 миллионға санап берді, бірақ ол нақты емес, потому что госэкспертиза еще проект рассматривает. Соны көбейтеме, азайтамы, оны біз білмейміз. Жаңалықтарымызды жалғастырайық. Кеше Европа, Орталық Азия және Батыс Сібір аймағының тұрғындары табиғатта сирек кездесетін құбылыстың бірі күннің тұтылуын тамашалай алды. Ай аспан денесін 60-80%-ға жапты. Қазақстандықтарда ерекше сәтті қызықтады. Астанада күннің тұтылуы кешке таман сағат 5-тен 17 минут кеткенде байқалды. Ал жұлдызнамашылардың айтуынша, бұндай құбылыс қандай да бір жаңашылдықтың басталуын білдіреді екен. Ұлыбританияның бұрынғы премьер-министрі Ли Трас бұл қызметінде небәрі 44 күн болса да, енді өмірінің соңына дейін жыл сайын 115 мың стерлинг фунты көлемінде жәрдеме қалып отыруға құқылы. Бұл теңгеге шаққанда 60 миллионнан асады. Блумберг агенттігінің хабарлауынша, саясаткер бұл ақшаға қоғамдық жұмыстар жүргізуі тиіс. Алайда соның өзінде де қазір қоғамда жәрдемақыны басқа мақсатқа жұмсау керек деген бастамалар көтеріліп келеді. Айта кеткен жөн, елді басқару кезінде сәтсіз шешімдерге байланысты 20 қазанда Ли Трас отставка кеткен жариялаған болатын. Сөйтіп ол британдық премьер-министр қызметін ең қысқа мерзім атқарған саясаткер атанды. Қазақстан мен Әзербайжан стратегиялық серіктес елдер. Президент Қасым Жомарт Тоқаевтың Бакуге сапары барысында қарым-қатынасты нығайтуға бағытталған құжаттарға қол қою екі жақты байланысты одан әрі дамытуға берік негіз болды. Бұл туралы Қазақстанның Әзербайжандағы елшісі қос мемлекеттің дипломатиялық қатынасына 30 жыл толуына арналған шарада атап өтті. Қазақстан Орталық Азиямен бірге Кавказда да маңызды рөлге ие. Қазақ елі өңірде энергия мен астықты басты экспорттаушы елдің бірі болып табылады. Түркия мен Әзербайжан қарым-қатынасының жаңа деңгейге көтерілуіне де көп үлес қосты. Біз Қазақстанмен байланысымыздың одан әрі жан-жақты дами беретініне сенімдіміз. Аймақта ең алдымен тұрақтылық пен бейбітшілік болғанын қалаймыз. Қазақстанның ірі жетістіктерге қол жеткізе беруіне тілектеспін. Мен қазір тарихи сәттің куәсі болып тұрғаныма қуаныштымын. Өзім Әзербайжанда Қазақстанның 7 елшісімен бірге жұмыс істеу мәртебесіне ие болдым. Олардың әрбірі қос халық тарихының жаңа беттерін ашуға талмай еңбек етті. Бүгін екі ел арасында дипломатиялық қарым-қатынастың орнағанына 30 жыл толып отыр. Екі мемлекеттің халқы мен басшыларына барлық жақсылықты тілеймін. Еліміздің премьер-министрінің орынбасары сыртқы істер министрі Мұхтар Тілеубердіні Орталық Азия Корея Республикасы 15-ші ынтымақтастық форумына қатысып қайтты. Пусан қаласында өткен шараға Корея, Қырғызстан, Тәжікстан, Түркменстан және Өзбекстанның сыртқы істер министрлері қатысуда.
Форумда денсаулық сақтау, туризм, экология, цифрлық ынтымақтастық және экономикалық қауіпсіздік саласындағы өзара іс-қимыл мәселелері қарастырылды. Мұхтар Тілеуберді оңтүстік кореялық әріптесі Пак Чин мен келіссөз жүргізіп, тараптар екі жақты және көп жақты ынтымақтастық мәселелерін талқылады. Кездесуде келесі жылы Корей президенті Юн Сок Йолдың Қазақстанға сапары жоспарланғаны белгілі болды. Корея мен Орталық Азия елдері COVID-19 туындаған дағдарысты еңсеру үшін денсаулық сақтау саласындағы ынтымақтастықтың маңыздылығын түсінеді. Соның ішінде медициналық мекемелер құру, медициналық кадрлар даярлау және фармацевтикаға қатысты байланыстарды нығайту керек. Энергия мен минералдық ресурстарға бай Орталық Азия елдерімен озық технологиялары бар Корея өзара тұрақты жеткізу тізбегін қолдау үшін ынтымақтастығын бекемдей түседі деп сенемін. Қазақстанның туы ақыштың Нью-Йорк қаласында салтанатты түрде көтерілді. Американың ең ірі мегаполисі Республика күніне қазақстандықтарға осындай тарту жасады. Қала мэрі Эрик Адамс салтанатты шараны өзінің жеке парақшасында жариялады. Ол қазақ елінің көк байрағын көтеру арқылы Нью-Йорктың қуаты мен рухын көтеретінін айтты. Kazakhstan community, your council general and I. Біздің қаламызды жақсы көріп құрметтейтін азаматтардың бірі қазақстандықтар. Біздің қаламыздағы өте белсенді қауымдастық. Бизнес ашып, ынтымақтастық нығайтып жатырсыздар. Осындағы бас консулмен де көп жылдан бері жақсы доспыз. Сіздер білімнің қуатын түсінген елсіздер. Осында сіздердің туларыңызды көтеру арқылы біз Нью-Йорк қаласының қуаты мен рухын көтереміз. Сіздерге біздің қаланың алуан түрлі мәдениетін көтергендеріңізге үлес қосқандарыңыз үшін рахмет. Инстаграм, Фейсбук, ТикТок. Бүгінде бұл мобильді қосымшалар тек бір-бірімізбен байланыс құралы емес, ақпаратты жылдам әрі жеңілетіп тарату тетігіне айналды. Осы себепті Метаны отандық масс-медиа идеология жұмыстарын жүргізуде тиімді пайдалануға тырысу қажет. Бұл тақырып бүгін Астанада өткен медиа апталықта көтерілді. Қазір осы шарадан әріптесім Бекзат Аманов тікелей байланысқа шыққалы тұр. Бекзат, қайырлы күн. Жалпы ақпарат саласындағы үздіктер бас қосқан бұл айтулы шарада тағы қандай мәселелер көтеріліп жатыр? Бекзат. Қайырлы күн, Жанар. Сізге көп рахмет. Астана Медиа Уик алаңы. Біз әл қазір осында тұрмыз. Бүгін таңертеңнен басталған шара түске дейін, әліге дейін жалғасып жатыр. Бірақ мынау қымғуыт түрлі қазмедиа орталығындағы одан бөлек түрлі пікір таластар әліге дейін саябырсыған жоқ. Олай болатын да заңдылық, себебі біздің қазақстандық контентте, жалпы қазақстандық медиа кеңістікте ондай жалпы айтатын дүниелер көп. Ол қарама-қайшылықтар да бар. Соның енді қазір көрермендердің басты сұрағы не айтылды? Осы уақытқа дейін не айтылды? Мен бір-екі ауыз айтып кетейін. Біріншіден біздің қазіргі әлеуметтік желі беттеріндегі жала жабу, жалған ақпарат дүниелер айтылды. Осы жөнінде осы жалған ақпараттармен қалай күресу керек, одан бөлек қазір қазақшалап айтқанда жын-жыпыр көбейіп кетті ғой әлеуметтік желі беттерінде. Соның кесірінен осы танымдық бағыттағы дүниелер көбінесе шетте қалып қояды, көлеңкеде қалып қояды. Осы мәселелерден қалай күресеміз деген сияқты көп деген дүниелер айтылды. Қазір қатысушылардың бір бөлігі сыртқа шықты. Біз қатысушылардың өздерінен сұрап көрейік. Қайырлы күн. Сіз қатысушысыз ғой. Сәлеметсіз бе, қайырлы күн. Жалпы жаңа дәуір, жаңа медиатты, медиа апталыққа оңтүстік өңірден келіп отырмыз. Біз енді жалпы өзіміз баспасөз хатшысы болғандықтан, баспасөз саласының қызметкері болғандықтан, бұл жерде айтылар кеңестер біз үшін өте көп. Сондай-ақ бұл жерде қазіргі кезде әлемдік деңгейдегі және еліміздегі ірі-ірі бақ саласының жетекшілері, сондай-ақ жаңағы шет мемлекеттердің білікті осы саладағы басшылары барлықтары әртүрлі сала бойынша пікірлерін білдіруде. Жалпы бұл жерде айтылып жатқан пікірлердің дені жаңа дәуірдегі ақпаратты берудің ерекшеліктері, сондай-ақ әртүрлі әлеуметтік желілер болсын, интернет хостингтерді қолдана отырып ақпаратты дер кезінде халыққа тарату, елге дер кезінде қызмет беру, осы уақытта түрлі-түрлі пікірлер айтылып жатыр. Бұл уақыттағы айтылған жаңа осы медиа апталықта түйген ойларымызды, кеңестердің барлығын алдағы өзіміздің жұмыс тәжірибемізге енгізіп елге осы қызметтерімізді арнаймыз деген ойдамын.
Енді өзіңіз баспасөз қызметшісімін дедіңіз, жалпы жұмыс бабында жалған ақпараттармен қаншалықты жиі кездесесіз? Әлбетте, қазіргі кезде әлеуметтік желінің аумағы кең қамтылған соншалықты, шынайы ақпаратпен бірге жалған ақпаратта қамтылып отырады. Бұл кезде бізде жаңағы арнайы бекітілген алтын уақыт деген белгілі бар, белгілі уақыт бар. Сол уақыт аралығында біз шыққан жалған ақпаратқа нақты сол саланың мамандары арқылы сол орынға барып, тікелей эфирде әлеуметтік желі қолданушыларына түсіндірме береміз. Және де соған халықтың көзін жеткізу үшін ол жердегі жаңағыдай ондай ақпараттың болмағандығы жөнінде жаңағы сол жердегі тұрғындардан, жаңағы соған қатысы барлардан, барлық саладан пікірлер алып, нақты сол уақытта түрлі әлеуметтік желілерге салып, сондай дер кезінде қызмет жасап отыратын боламыз. Бұндай жалған ақпараттар көп бола ма? Иә, шыны керек, қазіргі кезде жалған ақпараттар көп. Соның бірін кешегі көптеген жаңағы пандемия кезінде де көптеген көрдік. Олармен күрес жаңағы шынайы ақпаратпен бірге жалған ақпарат қатар жүретін болғандықтан бұл жердегі қызмет өте ауыр, көптеген кездесіп отырады. Соны жеңу үшін біз жаңа тек дер кезінде ғана нақты ақпараттарды беріп, уақытылы біз әлеуметтік желіден халыққа өзіміздің атқарып жатқан жұмыстарымызды беріп отырмыз керек. Сол кезде ғана біз жалған ақпараттың алдын ала аламыз. Сізге көп рахмет. Жалпы естігендеріңіздей, расымен қазақ контентте жалған ақпараттар үлкен мәселе болып тұр. Бұл жалпы Media Week тек пікірталас алаңы ғана емес, жалпы мүмкіндіктер алаңын айналды. Біз сіздерге кешке толығырақ ақпарат береміз, бірақ осы жаңа бітті, хабар агенттігінің питчинг өтті. Ол жерде жас мамандар өзінің идеясын бағдарламаларға, неше түрлі қысқа метражды фильмдерге идеясын, сол идеяларды басшылыққа, хабар агенттігінің басшылығына көрсетті. Соның қатарынан бір қатар танымдық бағыттағы бағдарламалар жеңімпаз атанды. Міне, көріп тұрғандарыңыздай, осы медиа алаңда өте тек пікірталастан бөлек өте көп дүниелер айтылып жатыр. Қатысушыларға арналған осындай орындар бар. Жалпы әлі 3 күнге дейін созылады шара. Сондай-ақ медиа алаңының пікірталастан бөлек осы бұл шарадан кейін үркер сыйлығы ойнатылады. Оның ішінде еліміздегі үздік журналистер марапатталады. Әзірге мендегі ақпарат осы. Жанар, сөз кезегі өзіңізде. Бекзат, ақпаратыңызға рахмет. Естеріңізге сала кетейін, бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Бекзат Аманов болатын. Бір жаңалықтарымызды әрі қарай жалғастырайық. Бельгияда асқабақтан жасалған қайықпен жарыс өтті. Дәстүрге айналған сайыс Антверпенде ұйымдастырылып отыр. Ереже бойынша асқабаққа мінген сайыскерлер есекпен суда қалқыған үйді айналып мәреге бірінші болып жету керек. Осы жолы додаға елдің түкпір-түкпірінен 65 команда қатысты. Бельгияда бұл қызықты шара 20 жылдан бері өткізіліп келеді. Әдетте жергілікті шаруалар сайысқа қатысу үшін асқабағын ерте қамдайды екен. Бірқатар өңірде жауын шашының соңы бұрқасынға ұласады. Синоптиктер алдағы 3 күнгі ауа райын болжап отыр. Қазгидромет синоптиктерінің мәлімдеуінше, ертең солтүстікте жауын жауады, ал 28 қазан шығыста қар аралас жаңбыр күтіледі. Аптаның ортасында батыс өңірге Қазақстан аумағының басым бөлігіне солтүстік батыс антициклоны қонақтайды. Республика бойынша жел күшейеді, батыста, солтүстікте және шығыста көктайғақ пен тұман болжанып отыр. Ауа температурасы кей өңірлерде түнде 15 градусты көрсетеді. Әзірге айтарымыз осы. Арнамыздан алыстамаңыздар. Жаңалықтарымыз бар.